Құрметті студенттер, оқушылық технологиясы үшінші курс студенттері үшін лекциямызды давам еттіреміз. Бүгінгі темамыз Хамузаға мітті мәкі жәрдемінде арқау жүгін тасылау. Марузаның режесі. Бірінші, Хамузаға мітті мәкі ярдамыда арқау жүгін тасылау. Екінші, СТВ тоқу становый зарп механизм. Үшінші, арқа тасылаушылар қабыл құтысы. Бұл топарға Чехияның инвеста бірлеспесі, Зутер фирмасы станоклары, СТВ, ам Германияның Метекс фирмасы станоклары кіреді. Демек, СТВ дасқақлары бұл мітті мәкі жәрдемінде арқау тасылаушы станоклар қатарына кіреді. СТБ дегеніміз бұл без челношный станок. Ямасам, Максис тоқу станогы деп айтылады. Зутер фирмасының станоклары жоғары өнімдарлығы универсал қолдануымен ажыралып тұрады. Оларда пақта жүн, целлюлозалы һәм элементар жіплерді, қатты талалар, мәселен, жүт, пенка, храма, химиялық талшықлы жіплер, органикалық талшықлар, металл һәм шиша жіплерін қайта істейді. Станоклар жаккард тоқушылығында сырт қаплаушы һәм мебель бар кезлемелер, простина, көрпе, көпшік, асқанаға арналған кезлемелер, көйлек бар кезлемелер һәм техник тоқмалар істеп шығару үшін һәм қолданылады. Бұл станокларда барлық қалқа түкілі өнімлер, қол һәм жуыну сүлгілері, балалар киімі үшін, спорт һәм шомылу киімдері үшін, декоратив мақсатлар үшін тоқымалар істеп шығару мүмкін. Зултер СТБ станокларында һәм тоқыма пайда болуы басқа станокларға ұсайды. Арқау жүгін Хамузаға тасыла болса, олардан бірқанша парқыланады. Осы станокларда арқау жүгі Хамузаға ұзылығы 90 мм, һәм оның 14 мм, ені 14 мм, қалыңлығы 6 мм, һәм массасы 40 грамм болған тасылаушы жәрдемінде, ямаса мітті мәкі жәрдемінде арқау тасыланады. Арқау тасылаушының өлшемлері, мәкі өлшемлерінен бірнеше есе кішілігіне болғалы себепті, ол өзінде арқау жүгі оралған найшаны алып жүрмейді. Сол себепті бұл станокларда Хамузаның биіктігі мәкілі станокларға қарағанда бірқанша кішкентай болады. Демек, таңда жіплерінің деформациясы һәм бірқанша кемейеді. Станоктың еніне қарап бір уақыттың өзінде әрбір станокта 9-дан 17-ге шекем арқау тасылаушылар әрекетте болады. Олардан біреуі арқау жібі менен Хамуза арасында болса, қалғалары транспортерда әрекетте болады. К2 типіндегі пластмасса мітті мәкілі станокларды қолдану жұқары сұфаттағы тоқымалар, вуал, муслин, паплин сияқты пақта талшығы һәм элементлер жоғары һәм төмен номердегі жіплерден болған кезлемелер істеп шығару мүмкін береді. Б2 типіндегі станоклар болса, шәкілдер һәм пәс номерлі тоқымалар істеп шығаруда қолданылады. Оның мітті мәкісі апуайдан 50%-ге ауыррақ болып, үлкен кесе-кесімге ие. Істеп шығарылатын ассортиментті кеңейтіруде әрқылы тақылау топлаушыларына қолданылуын ұсынылады. Фирма станок ені қамырауын кеңейттірмекте. Сызықлы тығызлы 110 текс болған полипропилен һәм полиэтиленнен глем үшін заменіні істеп шығарушы тығы бойынша ені 465 сантиметрлі станок һәм джинс тоқымаларын істеп шығарушы тығы бойынша ені 175 сантиметр болған станоклар істеп шығарылмақта. Соңғы жылларда фирма станок өнімдарлығын асыру мақсатында олардың қанегелестірілгенлігі үстінде жұмыс алып барылмақта. Бұған мысал етіп, тақылау ені 465 сантиметр болған глем үшін замин істеп шығарушы
архақ жылжытушы хамде тақылау ені 175 сантиметр болған жинс тоқымаларының істеп шығарушы К2 хам D2 типіндегі станоклар ПУТ типіндегі қалға түкілік білем істеп шығарушы хам ПС типіндегі штапе хам элементар жіплерден жеңіл хам орта ауырлықтағы тоқымаларды істеп шығарушы тоқу станокларын көрсету мүмкін. Демек, мне 10-ның бірінші суретінде таслау жиямызды мітті мақы жерлемінде хамузағы архал таслау фазалары көрсетілген. Демек, мне бірінші, бұл жерде бірінші мінеке оралған бабина, екінші бағдарлаушы тесік, үшінші тормоз, төртінші бағдарлаушы, бесінші компенсатор, алтыншы бағдарлаушы, жетінші арқа қайтарушы, 8-ші арқа таслаушы, 9-ші орайластырғыш, маркезләштіргіш дейді, емесе орайға келтіруші, 9-ші, міне 10-ші жіпті тұтып алушы, хам 11-ші мінеке қайшы. 10-ның бірінші суретінен көрініп тұрғандай, бұл ұсылда арқау жүгін станоктың тек бір тарапынан тасылауы мүмкін. Соның үшін арқау тасылау механизмінің барлық бөлімлері станоктың шеп тарапында жайласқан. Арқау жүгі қозғалмас яки өз көшір атрапында айланушы бабинадан шұбалып босайды. Экран диуалындағы тесік 2-ден өтіп, арқау жібі тормызға келеді. Тормыз жіп керуілігін муапықлап тормызлайды. Немесе кереклі модарда жіптің тереңілігін неғып тұрады, муапықластырып тұрады. Кейін бағдарлаушы көшеден өтіп компенсаторға келеді. Демек, компенсатордың вазипасы не өзі? Демек, компенсатордың вазипасы станоктың баспалы айлану үйешінің түрлі дәуірлерінде арқау жібінің керуілігін өзгертіру үшін қызмет қылу. Демек, арқау жібі компенсатордан өтіп, екінші бағдарлаушы арқалы арқау жібі қайтарғыштың қысқышына келеді. Сол пайыт станоктың зарп механизміндегі қуғыштың харекет жолында транспортердағы бас таслағыш көтергіш жәрдемінде шығып, арқау жібінің ұшы қайтарғыштан таслағышға өтеді. Бұның үшін арқау таслағыш қысқышы ашылады. Яғни арқау жүгінің ұшы қайтарғыштан арқау таслағышына жеткеріп беріледі. Тәсібірде енді көріністе арқау таслау жарайының әрқилы фазалардағы жағдайлары көрсетілген. Жаңа айттық, неке жоғардағы сүретте, демек, сөмітті мақы жәремде арқау таслаудың 10 фазасы көрсетілген. Не, бірінші фаза, демек, арқау тормызы жібін қысады, компенсатор ең шеттегі жоғары вазиятта тұрып, жіпті керулейді, емесе тараңлайды. Арқау таслаушы ең шеткі шеп вазиятта жайласқанша тұрып, жіпті ұсылап тұрады. Арқау таслаушы қысқышылары аш қалды ұшу сызығына көтеріледі, хам арқау қайтарғышға жақыласады. Енді екінші фаза. Арқау таслаушы үшін шызығыда арқау таслаушы, демек, ұшқыш сызығында тұрады. Оның қысқышылары арқау қайтарғыш қысқышылары арасында жайласады. Ал үшінші фазада тормоз жіпті босата бастайды. Компенсатор төменге түседі. Арқау таслағыш қысқышыларды жіптің арқау таслағыш, емесе мітті мәкі қысқышылары жіпті тұтып тұрады. Қайтарғыш қысқышылары ашық тұрады. Арқау таслағыш ұшқышқа таяр. Демек, төртінші фаза, тормыз жіпті босатады, компенсатор төменге түседі, арқау таслау амелге асырлады. Бесінші фаза, тормыз жіпті қысады, арқау жібінің төменге түскен
архау таслау оң үшін қайтарғыш үшін архау таслағыш біргелікте қайтады. Компенсатор біраз көтеріліп жіпті керулейді, немесе тараңдайды. Архау жібін хамузаға кіртіш тамамланады. Ақырғы вазиятта жағдайда тоқыма міліклері пайда болады. Енді 6-ші фаза. Орайлық құрылма архау жібіне жақыласып, оны архау қайтарғыштың орайлық көшері бойлап жайластырады. Қайтарғыш қысқышылары жіпті қысып алады. Жіп тұтқыш олар әр қайсы мүлікке жақыласады, хам архау жібін қысып алады. Енді 7-ші фаза. Ашылған қайшы архау жібі жолына жақыласады. Таслағыш қысқышылары жіпті қойып жібереді. Қайшының вазипасы шеп тәрептегі архау жібін тоқыма мүлікінен 8-15 мм қалдырып, қырқудан ібара. Енді 8-ші фаза. Қайшы архау жібін қырқады. Архау таслағыш транспортерді жайласады. Көтергіш транспортердан кейінгі таслағышты көтереді. Демек 9-ші фаза. Архау қайтарғыш архаға қайтады. Компенсатор көтеріліп, босаған жіпті біріктіріп кетеді. Жіп тұтқышылары архау жібін тоқыма шетіне келтіреді. Тық болса, оны тоқыма шетіне ұрады. Енді ақырғы 10-ші фаза. Компенсатор жоғарғы жағдайда архау қайтарғыш ең шеткі шеф базетті тұрады. Екі тарепте хамузадан сыртқа қалған архау жібі ұшылары мүлік пайда етуші механизмнің арнаулы ілгеклері жәрдемінде кейінгі хамузаға қайтарылып қойылады. Демек, архау таслағыштың кейінгі вазияты бірінші болып, яғни таслау процесінің дасқақ васвалының нәубеттегі айлануында жоғардағы 10 амел неғалаткен және қайттан қайтарыла береді. Мінекей, СТБ тоқу дасқақында мүтті мәкі жәрдемінде, яғни кішкен мәкі жәрдемінде архау фазалар, мінекей, ұсындай фазалар жәрдемінде амелге асырылады. Демек, әр бір архау тасланған уақытта осы 10 процесс неғалаткен қайтарыла береді екен. Сонымен қысқаша темамызды жұмақлаймыз.